жаһандану үрдісінің жағымсыз жағы табиғи ортаның нашарлауы қазіргі заманда ерекшелейтін белгілердің бірі жаһандану бүгінде бүкіләлемдік экономикалық ақпараттық және мәдени кеңістік қалыптасуда мемлекеттің көптеген ғылыми техникалық әлеуметтік экономикалық әскери саяси және экологиялық мәселелері бүкіл адамзаттың ортақ мәселелеріне айналды жаһандану адамзатқа жағымды жағымен қоса белгілі бір қиындықтарды әкелді жағымды жақтары экономикалық өсім өмір сүрудің жоғары деңгейі жаңа мүмкіндіктер жағымсыз жақтары пайда кіріс біркелкі бөлінбеді яғни байлықты бөлудегі теңсіздік кейбір аймақтардағы қақтығыстардың таралуы және табиғи ортаның нашарлауы сияқты факторлар дамудың қазіргі үлгісінің тұрақсыздығын көрсетеді америка құрама штаттарындағы экономикалық дағдарыс кезінде жұмыспен қамту пайыз және ақшаның жалпы теориясы еңбегін жариялаған автор джон кейнс кейнсшілдік экономиканың дамуына мемлекеттік реттеудің қажеттілігі идеясы негізінде жасалған макроэкономикалық теория кейнстің идеясы бойынша нарықтық экономикалық қатынастар жетілген және өзін өзі, -өзі реттейтін болып табылмайды жоғары деңгейдегі жұмыспен қамту және экономикалық өсімді тек мемлекеттің белсенді араласуы ғана қамтамасыз ете алады біріккен ұлттар ұйымының білім ғылым және мәдениет жөніндегі ұйымы юнеско екінші дүниежүзілік соғыстан кейінгі кеңестік экономиканы қалпына келтірудегі ең басты міндеттердің бірі әскери өндірісті қайта құру кеңес мемлекетінің соғыстан кейінгі кезеңдегі экономикалық саясаты қайшылықты дамыды ең басты міндет кеңестік экономиканы үдемелі түрде қалпына келтіру ең алдымен ауыр индустрия және әскери өндірісті қайта құру болды ақпараттық қоғамда адамдардың бір бірімен пікір алмасып тәжірибелі мамандардан көмек алып өзінің жетістіктерімен бөлісуге мүмкіндік береді форум адамзат қоғамының даму теориясын бір сызықты тұрғыда түсіндіріп тарихи философиялық теорияның негізін қалаған шотланддық ойшыл адам фергюсон махатма гандидің бір жылы сәуірдегі қарсыласу қозғалдысы болған жер арабия теңізі 1930 жылы сәуірде ол өз ізбасарларымен бірге жаяулап үгіт насихат жүргізу үшін арабия теңізі жағалауына сапарға шықты олар отарлаушылар орнатқан тұз монополиясы үстемдігіне ашық қарсылық танытып үш апта бойы теңіз суын буландыра отырып тұз өндірді келіспеушіліктерін осылай көрсетті жиырмасыншы ғасырдың басында үндістан ұлттық конгресінің жетекшісі әрі рухани көшбасшысы махатма ганди юнеско техникалық қолдау көрсеткен мароккодағы қала фес қаласы Сюрреализм бағытына ықпал еткен психоанализ теориясының авторы Зигмунд фрейд бір мың жылы амур өзенінің сол жағалауын ресейдің меншігі деп жарияланған келісім айгүн айгүн келісімі бойынша амур өзенінің сол жақ жағалауы ресейдің меншігі деп танылды ресей басқа еуропалық елдер сияқты қытаймен сауда жасасу жөніндегі шартқа қол қойды пекинде тұрақты орын өкілдігін басқа қалаларда елшілер ұстауға жол ашылды. Англия шіркеуі римге бағынудан азат етілді сегізінші генрих тұсында 1485 ші жылдан 1603 ші жылға дейін англияны Теодорлар әулетінен шыққан корольдер биледі олардың кезінде король билігі күшейіп тежеусіз сипатқа ие болды сегізінші генрих 1534 ші жылы англияның шіркеуін римге бағынудан азат етті шіркеудің басшысы король деп жарияланды сәйкестендіріңіз сегрегация геноцид ассимиляция бұл жерде а нұсқасы дұрыс сегрегация этникалық белгісіне қарай қандай да бір халықтың тобын еріксіз оқшаулау саясаты геноцид мәдени этникалық топтарды толық немесе жартылай жою әрекеті ассимиляция этнос өкілдері өздерінің бастапқы мәдениеттерін жоғалтып жаңасын игеруі батыс еуропа кіші азия египет қытай елдерімен қауіпсіз сауда жасаған алтын орда хандары өзбек пен жәнібек өзбек ханың және оның ұлы жәнібектің билігі тұсында алтын орда гүлденіп шарықтау шегіне жетті өзбек хан мен жәнібектің билігі кезінде батыс еуропа кіші азия египет үндістан қытай елдермен керуен саудасы жүріп тұрды керуен жолдары әрі қауіпсіз әрі жақсы болды. Экономикада инновациялық жоғары өндірісті кәсіпорындар дамыған қоғам постиндустриалды постиндустриалды өркениетке өту 20-шы 20-шы ғасырдың жетпісінші жылдардың ортасында басталды пост постиндустриалды өркениет ғылыми техникалық төңкеріс нәтижелерінің жалғасы және қазіргі замандағы ғаламдық мәселелерді шешудің процесіндегі индустриалды қоғамнан кейінгі қоғамдық дамудың кезеңі болып табылады бейбіт қарсылық таныту тұжырымын күрес тәсілі ретінде қолданған қайраткер махатма ганди аспан әлемін зерттеп жердің күнді айналатынын алғаш рет айтқан үнділік ғалым Ареб хата үнді математигі арябхата пифагор теоремасын білген синус және косинустар теоремасын ашқан ол аспан әлемін зерттеп жердің күнді айналатынын алғаш рет айтқан ғалым медицина саласында өсімдіктерден дәрі жасауды ойлап тапқан операция жасау әдістерін білген көз ауруларында емдеген 18-ші ғасырда қытай сауда нарығына кіруге табандылықпен күрес жүргізген ел англия Этника-аралық жанжалдардың этномәдени себептерін анықтаңыз тілдік шавинизм тілді қолдану мен пайдаланудағы шектеулер халықтың этномәдени сұрақтары қанағаттандырылмаған жағдайда ана тілін қолдану мен пайдалануға жағдай жасалмаса тілдік шавинизм пайда болады бұл этносаралық шиеленіс пен жанжалға әкеледі екінші дүниежүзілік соғыстан кейінгі жылдары аралас экономиканың неоэтатистік моделін пайдаланған ел ұлыбритания ұлыбританиядағы неоэтатистік модель ең алдымен толықтай жұмыспен қамтуға және қоғамдық игіліктерге негізделді осыған байланысты лейбаристер үкіметі монетаризм және қатаң бюджет саясатын жүргізді ұлттық кірісті әділ түрде бөлуге талпыныс жасалды сурет бойынша өнеркәсіп төңкерісі басталған елді анықтаңыз англия англиядағы ең алғашқы жіп иіру машинасын ойлап тапқан джеймс харгривс бұл жердегі фолтон бірінші дөңгелекті кемені жасады тиманье тігін машинасын жасаған джеймс уатт бұл машинасын жасады сурет бойынша өнер өнертапқыш джеймс харгрибс ойлап тапты жеб машинасын сурет бойынша жаңадан қалыптасқан әлеуметтік топты анықтаңыз пролетариат англиядағы өнеркәсіптің дамуы жаңа қалалардың салынуына келді. жолдар мен көлік санының артуына ықпалын тигізді жаңа тап өнеркәсіп пролетариаты қалыптасты 19 ғасырдағы ғасырдағы тапқыштар мен олардың өнер табыстарын сәйкестендіріңіз бұл жерде д ұсқасы дұрыс хатон ыдыс жуатын машина джеймс кинг кір жуғыш машина роберт фултон дөңгелекті кеме 1945 жылы 27 жыл -да валюталық қаржылық мәселелер бойынша құрылған ұйым халықаралық валюта қоры өз қызметін 1947 жылдың бірінші наурызында бастаған шампан жәрменкесі орналасқан мемлекет франция еуропада сауданың нағыз қызатын жері әртүрлі елдердің көпестері қатысатын жылма жылғы сауда орындары жәрмеңкелер болды 13 үшінші ғасырда францияның солтүстік шығысындағы шампан графтығында әйгілі жәрмеңкелер өткізіліп тұрды жәрмеңке жыл бойына дерлік өткізілетін шампан жәрмеңкелерінде шығыстан әкелінген сән салтанат бұйымдармен қатар солтүстік еуропадан келіп түскен тауарлар да сатылды импичмент сөзі қолданылады министрлерге президентке департамент басшыларына дүниежүзіндегі ядролық қару ресурстары бар мемлекеттер қытай ресей америка құрама штаты франклин Рузвельттің жаңа бағытында жүргізген шаралары барлық банк жүйесіне мемлекет бақылауын күшейтті өнеркәсіпті қалпына келтіру туралы заң қабылданды алтын үшін қағаз ақшалардың шексіз айырбасталуы тоқтатылды киев русы кезінде киевте салынған сәулет ескерткіштері успен соборы спас преображенский монастыры софия соборы біріккен ұлттар ұйымының жарғысында бекітілген мақсаттары халықаралық жанжалдарды шешу достық қатынастарды дамыту халықаралық қауіпсіздікті қорғау парламенттік республикада президенттің Өкілетті қызметтері халықаралық қатынастарда мемлекеттің атынан өкілдік етеді өкілеттіліктерді жүзеге асыру үшін үкіметтің келісімін алады мемлекеттің ішкі сыртқы саясатының негізгі бағыттарын айқындайды 381 жылы болған батыс рим империясындағы тарихи оқиға христиан діні мемлекеттік дін болып жарияланды ғылыми техникалық революцияның бірінші кезеңінде негізгі техникалық жетістіктер атом энергетикасы электронды есептеу зымырандық ғарыштық